Жарқын болашақ жігерлі жастардың қолында. Дәл осындай тақырыппен Орталық Азия инновациялық университетінде педагогика кафедрасының апталығы өтті. Оның аясында студенттер психологиялық тренингтер, шеберлік сағаттары мен түрлі сайысқа қатысты. Негізгі мақсат студенттердің кәсіби құзыреттіліктерін дамытуға бағытталған ұйымдастырушылық педагогикалық жағдай жасау. Болашақ ұстаздардың апталығына барып айтқан әріптесін толықтырады. Сапалы білім мен саналы тәрбие беруді көздеген ұстаздар қауымы педагогикалық шеберлік, педагогика және оқыту әдістемесі бойынша бірқатар шаралар өткізді. Осы орайда студенттер түрлі білім додаларына қатысып, өз бақтарын сынады. Сондай-ақ ғылым күні аясында психологиялық, педагогикалық бағытта ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалармен арт-терапия арқылы жұмыс істеудің тәсілдерін үйренген білім алушылар бүгін іс жүзінде жүзеге асырды. Ғылым күніне арналған ерекше қажеттілігі бар балалармен арт-терапия тәсілін арқылы қолдану барысында жұмыстар жасалында. Ол жұмыс жасау барысында біздің психологтарымыз және мектепке дейінгі тәрбиелеу және оқыту мамандығының студенттері балалармен қалай жұмыс жасау керек екен, өмірге өзіндік орны бар ерекше балалардың ерекшелігін жалпы әлеуметтік ортаға қалай қосу керектігі жөнінде осы мәселелер талқыға салынып, ол жерде мастер-класс өткізілді. Апталық барысы жақсы көңіл күй, жан азығы атты психологиялық тренингпен жалғасты. Бұл ретте мұғалімнің кәсіби құзыреттілігі мен қазіргі заманауи бейнесі атты шеберлік класы және үшқыр ой алаңы интеллектуалдық сайыс ұйымдастырылды. Кафедраның аға оқытушысы Анар Сапарбайқызының айтуынша, бұл шаралар бәсекеге қабілетті кәсіби мұғалімдерді даярлауда маңызы зор. Педагогика кафедрасының апталығының аясында жақсы көңілке жан азығы атты психологиялық тренингтер өткізілді. Бұның мақсаты білім алушыларға психологиялық көңілке көтеру, бақты өмір сыйлау және өмір сүруге психологиялық дайындық, дұрыс қарым-қатынас жасауға мәдениетті үйрету болды. Сонымен қоса үшқыр ой алаңы да өткізілді. Бұл жерде интеллектуалды сайыс білім алушылармен ойлау қабілетін оқуға деген ынтасын арттыру мақсатында жүргізілді. Жалпы біздің апталықтың мақсаты білім алушыларымызды бәсекеге қабілетті маман даярлап шығу. Бастауышта оқыту педагогикасы мен әдістемесі мамандығының екінші курс студенті Аружан Мұхан ұшқыр ой алаңы сайысына қатысып бағын сынады. Болашақ ұстаздың бұл ретте айтар өз ойы бар. Тұғы өрісіне қатысым, өзім жүргізуші болдым, яғни интеллектуалдық шоу болды. Өзіміздің студенттер осы Оғайдың Марта Сапарбаевтан қатысты институттан өте беделді болды деп, деканымыз келді, деканды марапаттап, бәріміз алғыс хат алдық. Өте қызықты өтті. Және де көрнекілікке қатысып, көрнекілікте әртүрлі студенттер өзінің өнерлерін паш етті. Студенттерге көптеген пайдасын тигізеді, өйткені бастауышта, яғни болашақта мұғалім боламыз ғой. Бізге осындай әдіс тәсілдер және де қалай біз балаларға сабақ береміз, бізге қызықты мәліметтер көп бізге келеді, пайдасын тигізеді деген ойдамын. Кафедра ұстаздарының айтуынша, апталықтың негізгі мақсаты студенттердің кәсіби құзыреттіліктерін дамытуға бағытталған ұйымдастырушылық педагогикалық жағдайлар жасау. Сонымен қатар олардың білімдерін жетілдіре отырып, іс тәжірибелерін түрлі шаралар арқылы толықтыру болып табылады. Ернұр Бөбеев, Айбек Бекбаев, Ербол Махашев, жаңалықтар.